Мыңдаған қазақстандықтың телефон нөмірлері бүгін байланыстан ажыратылды. Олар қарапайым қоңырау шала алмай жатқандарына наразылық білдіріп, ұялы байланыс салондарының табалдырығын тоздырды. Отандық оператор өкілдері мұны қалай түсіндіруде? Байланыс қайта қосылу үшін абоненттерге не істеу керек? Ол туралы әріптесім Саят Ермек біліп қайтты. Бүгін таңертең қазақстандықтардың көбі ұялы байланыссыз қалды. Интернетке шығу былай тұрсын, бұл абоненттер қоңырау шалып, хабарлама жібере алмай дал болды. Сондықтан таңсәріден тұрғындар жаппай ұялы байланыс салондарына ағылды. Байланыстың өшірілуіне не себеп болды? Бұл сұраққа жауап іздеп қазақстандық операторлардың бірімен хабарласқан едік. Жағдайды олар былайша түсіндірді. Сегодня ночью проводились тестовые работы. Бүгін түнді цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министерлігі директор қорында тексеріс жүргізді. Телефон нөмірін смартфонның имей коды мен өзінің жеке сәйкестендіру нөміріне тіркемеген абоненттер үшін байланыстың барлық түрлері өшірілді. Яғни тіркелмеген нөмірлер жарамсыз деп танылды. Кеше операторлардың бәрі абоненттеріне сәйкес СМС хабарламалар жіберген болатын. Ескерту хабарламасын алған абонент жоғарда айтылғандай телефон нөмірмен байланыс құрылғысыны бірден өзінің жеке сәйкестендіру нөмірінен тіркеу керек болған. Алайда бұл СМС-ке көбі мән бермеген көрінеді. Ол-олма тіркелмеген нөмірлердің байланыстан ажыратылатыны туралы азаматтарға бірнеше рет бұған дейінде ескертілген болатын. Ал 2019-дың 1-ші қаңтарында тиісті заң күшіне енді. Ал нөмір мен смартфонда азамат өз атына тіркемейінше байланыс қосылмайды. Тіркеу процедурасы өте қарапайым. Ол үшін салонға барудың қажеті де жоқ дейді Олжас Бибанов. Как только человек вставляет сим-карту. Абонент өз сим-картасын жаңа құрылғыға орнатқан кезде оған СМС хабарлама келеді. Кейін ол өзінің жеке сәйкестендіру нөмірін жазып жіберу керек. Сонда телефон нөмірі мен смартфонның имей коды оның атына автоматы түрде тіркеледі. Заң бойынша бұл абоненттің міндеті. Адамдарға осыны есте сақтау керек. ЖСН телефон нөмірі мен имей коды сәйкес келуі тиіс. Әйтпесе байланыс өшіріледі. Отандық оператор өкілдерінің айтуынша, жеке деректерін жіберіп, тіркелген абоненттерге байланыс бүгін қайта қосылады. Саят Ермек, Жұлдыз Бегер Мұқанов, муниципалдық телеарна.